Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de "Vel mu'minun vel mu'minat ba'duhum evliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'ruf ve yenhauna 'anil munkar ve yuqimuna's salate ve yutuna'z zakate ve yuti'una Allah ve rasulahu. Ulaika seyerhamuhumullah. İnallaha azizun hakim." Mümin erkekler mi? Mümin erkekler birbirine kömekçi. Birbirine dost. Onlar dürüstlükke, yaxşılığa çağırdı. Yine de jamandıktan tiyatı. Birbirine karanızda, Müslümanlar, Müslüman birbirine kömekçi, birbirine bağır, birbirine dost. Neye? Üçkeni onlar birbirine yaxşılığa çağırıp, jamandıktan kaytara degen kürmette ayın. Jamandıkka karay, ketip kalmay degen. Bir de, bir jigit namaz okuydu ekende. Meşitke barat eken. Jolda kele jatsa, dostlarım görüp kalat. Köşeyin äңгімесін, ішкіліктің үстінде отырған достары бар екен. Бараттай бауырым мешітке барайық дейді ғой. Өзің кете бер дейді. Күнде ана өтіп баратқанда көріп қалса болды, айтып шақырады екен, мешітке шақырады екен. Бір күні бір дос шығады ғой. Бауырым дейді, досым дейді. Құрдас, сен білесің мен бәрі мешітке бармай кезім дейді, ішіп отырып көріп тұрсың дейді. Неге біз сен шақыра бересің дейді ғой. Айтады да, бауырым дұрыс, бармайсыңдар. Bırak, ben sizler çağırmasam, sizler yerden beni osu jumsqa çağıratın bolasınlar, deyip qarağınızda. Eke, bir iş görmeysin mi? Aklı, biz silamaysın mı? Ömürde körü görük, deyip çağırasınlar, deyip. Sol için, sizler beni çağırmasam, ben sizler çağıram, deyip. Ötkene, sen çağıratın bolsan, ne? Osun aulak bolsun, osan közünü körünbeye koyuş, söylemeye koyuş, kaçıp edin işte, odan kaçıp edesin, deyip. Ötkene, ötkene, jaksılıkka çağırat, da. Құрметті ағайын, адамдар жақсылыққа шақыру арқылы құрметті ағайын, өзімізді біз жамандықтан тыяды екенбіз ағайындар. Сол үшін бұл момынның сипаты құрметті ағайын. Сол үшін жамандық көрдік пе құрметті ағайын, оны барынша тілмен тоқтатуға тырысайық. Жақсылық сөздермен бауырларымыз бар. Мысалы үшін айтамыз ғой, қоғам. Кейде адамдар қоғамды кінәлейді. Қоғам былай болып кеткен, баяғы заман мынандай еді, қазір заман мынандай болып кетті, не болып кетті өзі деп кейбір адамдардың сөзін естиміз ғой. Бәрі сол қалыпты. Мына жартты сол жартты ба былай қарасаң. Мына көше сол көше өзгергені болмаса. Бірақ адамдар өзгеріп жатыр да оны. Бірақ адамдардың өзгеруі қайдан келіп шығып жатыр дегенде, бұл тәрбиеден келіп шығып жатыр құрметті ағайын. Әрбір азамат өзінің отбасына көңіл бөліп, өзінің отбасына бала шағасын тәрбиесіне, әйелдің тәрбиесіне көңіл бөлетін болса бар ғой, қоғам реттеледі. Қоғам білейік, бұл отбасынан құралады. Отбасы ел зайыптан тұрады, қараңызда. Ел зайыпты бірін-бірін құрметте, бір-бірінің отбасындағы міндеттерін, хақыларын бір-біріне беретін болса, балашаға оны көрген балашаға неғыла тәрбиелі болады. Қазақ айтады, шеше көрген тон пішер, әке көрген оқ жонар дейді. Құс еді не көрсе ұшқанда соны ілет дейді. Оның барлығы сізбен бізге байланысты. Қоғам түзу болу үшін құрметті ағайын, онда біз дұрыс болайық, әрқашанда не жақсылығымызды амалмен көрсете білейік. Ол қандай ішімдіктен, нашақорлықтан, парақорлықтан аулақ болайық. Біліңізді сізді ешкім көрмеуі мүмкін. Қараңызда. Кейде Алла Тағаланың бізден жасына, Алладан жасын алмаймыз. Ешқандай күмән жоқ. Алла бізді көріп тұр. Қараңғы жердегі қаратастың үстінде қара өрме құмырсқанда шымалықта көрді Алла Субханаһу ва Тағалада. Жердің астындағы бүкіл әлемдегі болмыс Аллаға жасырын емес. Бірақ кейде көрмей ешкім көрмейді біздің анау сана сезімімізде адамдар көрмесе болды дейміз ғой, құрметті ағайын, біздің бала шағамыз көріп отыр, әйеліміз көріп отыр. Неге біз кейде әйел отбасында тіліміз қысқа болады? Сол істеген іс-әрекетіміздің арқасында, құрметті ағайын. Сол үшін біз үлгілі отбасы болу үшін отбасында, құрметті ағайын, әрқашан жақсылықты осы отбасымыздан бастауымыз керек. Жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтаруды, құрметті ағайын. Қарашы, момындар не деп отыр? Бір-біріне дос, жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтарады. Және ойуқимуна сала, және намаз оқиды олар, көрдіңіз ба? Және де олар зекетін береді. Және де олар не қылады? Алла Тағалаға итағат етеді. Алла Тағалаға олар яғни бойсынады. Міне, Алла Субханаһу ва Тағала оларды өз рахметіне бөлейді дейді. Расында Алла тым үстем асадана деп қараңызда. Құрметті ағайын, егер біз бір жақсылыққа шақыратын болсақ, бір-бірімізге әрқашан жақсылықта көмекші болатын болсақ, Алланың мейірімінде боламыз, құрметті ағайын. Бұл Алланың мейірімінде мейірім ешкімде жоқ, құрметті ағайын. Алланың мейірімі арқылы мына өмірде бақытты боламыз. Алланың мейірімі арқылы қияметте бақытты боламыз. Жәннатқа кіруіміз де,
kabirden azadan aman kalıbımızda kürmet tağın. Bu Allah'ın mehrimi sebep tağınında. Momundan momunga bağır deyit tağınız. Jaksılığa şağırıp zamanından kaytarat. Jene de olar namaz okup zekit beret. Allah'a boyusunlar. Allah'ın elisinde boyusunlar. Jene de neğlada Allah mene solarda öz rahımına bölüydü. Allah'ın mehrimine bölüydü. Biz doğuyor Rabbim biz rahımdan uzak yetmediğimiz. Bir amalımız ne? Allah'a boyusunmayız. Allah buyurgan amallarda orundamaymız misal üçün. Bir-birimizde hadiste kiret. Müslüman, Müslüman aynası bağırır deyit. Adam aynaya karagan kezde adam özünün bir boyundagı kirdi, nemese bir durus emes yerlerin körüp süzülüp alat. Müslüman, Müslüman aynı de peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Abarak kede biz ne istiyemiz, kede jaksılıkka çakırıp emes. Bir adam jamanlıkta görse sol jamandığın paş etkimiz kelet. Sözü hürmetten her kaç çaksılıkla şakar zamandan kaydaladım olsa Allah Subhanehu ve Teala'nın inşallah mehrimine bölünümüz hürmetten kaydı.